Assalamu alaikum, kurmetli körermender, tikele eferde Semey jañalıktar kızmeti studiyada Aslan Ertisbayev. Aldımen aңдатпаға кезек берейік. Абай облысында Қазақстан құрылысшылар одағының филиалы ашылды. Жаңа ұйым саладағы өзекті мәселелерді шешуге атсалыспақ. Туған ауыл шақырат, Көкпекті ауданы мамандарға жағдай жасауға дайын. Білімді жас ел ертеңі Семейде Дарын Фест, дарынды түлектер форумы өтті. Хабарымызды аймақ жаңалықтарынан бастаймыз. Абай облысы ардагерлер кеңесінің кезекті отырысы өтті. Іс-шараға облыс әкімінің орынбасары Шалқар Байбеков пен ардагерлер кеңесінің төрағасы Мұрат Алин қатысты. Күн тәртібінде ардагерлерге әлеуметтік көмек көрсетуге қатысты бірнеше мәселелер көтеріліп талқыланды. Отырыста Абай облысы ардагерлер кеңесінің құрамына өзгерістер енгізу, мәдени-бұқаралық және спорттық жұмыс жөніндегі тұрақты комиссияның құрамы мен төрағасын сайлау туралы тақырыптар талқыланды. Сондай-ақ ардагерлерге әлеуметтік қолдау көрсету туралы ақпарат ұсынылып, түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Областной совет ветеранов это самый авторитетный многочисленный. Облыстық ардагерлер кеңесі бұл облыстың ең беделді қоғамдық ұйымы. Барлық қалалар мен өңірлерде өз филиалдары ұйымдары бар. Құрметті ардагерлер, облысымыздың дамуына қосқан үлестеріңізді жоғары бағалаймыз. Сіздердің көпшілігіңізді жақсы білемін, өйткені мен осы қаланың тумасымын. Сіздерге зор денсаулық, ұзақ өмір, амандық, сондай-ақ белсенді қоғамдық қызмет тілеймін. Бүгінгі таңда қарияларымыз зейнетақы төлемдерінен бөлек жергілікті бюджет есебінен түрлі әлеуметтік қолдау шараларымен де қамтылып отыр. Соның бірі қолданыстағы заңнама шеңберінде жалғызбасты өзін өзі көмек көрсете алмайтын 161 адам егде жасындағы біздің екі орталықта қызмет алып жатыр. Бірі ол Семей қаласында 155 орындық арналған орталық және Бородулиха ауылында орналасқан 151 орындыққа арналған медициналық әлеуметтік мекеме. Қазақстан құрылысшылар одағының төрағасы Талғат Ерғалиев Абай облысындағы кәсіпкерлер мен құрылыс саласының мамандарымен кездесті. Кездесу барысында одақ төрағасы құрылысшыларды ұйымының қызметімен таныстырды. Облыстағы құрылыс саласында кездесетін өзекті мәселелер қозғалды. Құрылысшылар одағы көтеріп жүрген басты тақырыптардың бірі азаматтардың белгілі бір топтары үшін ғана емес, барлығына қол жетімді ипотека. Баспанамен қамтуға қатысты бірқатар бағдарламалар бар болғанымен, бұл әлі де өзекті болып қалып отыр. Салалық бірлестіктер бірнеше жыл бойы зерттеу жүргізіп, халықтың баспанаға ие болуына кедергі келтіретін негізгі факторларды анықтаған. Статистика бойынша 4,5 миллион адам қазір баспанаға қол жеткізе алмай жүр. Бұл халықтың 24%-ы. Енді 8 жылдан кейін бұл көрсеткіш 10 миллион адамға дейін өседі деген қауіп бар. Жиын барысында осы сынды өзекті тақырыптар көтерілді. Кездесу соңында Қазақстан құрылысшылар одағының Абай облысындағы филиалы құрылды. Оның төрағасы болып Темірлан Нұралинов сайланды. Семей қаласына Абай өңірінен келіп жатырмыз. Ең маңызды мақсат қазіргі уақытта біздерде осы Абай өңірінде, Абай облысында біздің Қазақстан құрылыс одағының филиалын ашу. Біз Қазақстан құрылыс одағымыз осы 16 өңірлерімізде филиалдарымыз бар, 1400-ден астам мүшелеріміз бар. Сондықтан ең маңызды мақсат қазіргі уақытта өңірлерді көтеру, өңірлерді дамыту. Өйткені өңірлерді мынау үкімет естіп, өңірлердің жаңағы талаптарын, үкіметтің сұрақтарын, үкіметтің мәселелерін, осы өңірлердің мәселелерін үкімет естісе, онда келешекте мынау өңірімізге Абай облысына дамуына сондай үлкен себеп болады деп өзім ойлаймын. Көкпекті ауданында 3 мамандық бойынша кадр тапшы. Көкпекті ауданы мамандарға барлық жағдайды жасауға дайын. Бұл туралы аудан әкімі Ділдәбек Оразбаев студенттермен кездесуде айтты. Толығырақ келесі сюжетте. Ауылдағы көштің алдын алуға жет. Бұл ретте 5 негізгі мәселені шешу назарға алынған. Көкпекті ауданының әкімі Ділдәбек Оразбаев Семейдегі көкпектілік студенттермен өткен кездесуде сөзін осылай бастады. Қазірде мұнда мұғалім, дәрігер, ауыл шаруашылығы саласы бойынша мамандар тапшы. Жастарды туған жеріне тарту үшін елді мекендердің әл-ауқатын көтеру мәселесі алға қойылған. Оның аясында жол салу, су тарту жұмыстарымен бірге маманды баспанамен қамтамасыз ету, жер бөлуде қарастырылған. Биылғы жылдың өзінде біздің ауданымызда 24
1000 гектардан астам жерди биз азыр кайтарып алайын деп жатırız. 30 жылдык жерлерди биз жастарга бөлүп берет болабыз. Түшүндүңүз бе? Бул өтө үлкөн маселе мен. Жер маселеси де керек. Ол ауылган келген кезде жаңа биз жер 1.5% ба неси беребиз деп жатırız. Ал ол жер болсо, жер жок болсо ол нести 1.5% ба? Аудан әкімі студенттерді аймақтағы жұмыспен қамту, әлеуметтік бағдарламалардың іске асу барысымен таныстырды. Сондай-ақ көпбектілік үздік, белсенді және көпбалалы отбасылардан шыққан студенттерге алғысхаттар мен ақшалай сертификаттар табыстады. Аудан әкімінің жастардан таландырып, туған жерге қызмет етуге шақыруы студенттерді шабыттандырды. Бізге осылай алға қарай ұмтылуға, дамуға, мотивация беріп жатқандарыңызға өте қуаныштымын. Қазіргі таңда көкпекті ауылы қарқынды түрде дамуда. Шыны керек, болашақ біздің қолымызда. Ділдәбек Оразбаев еңбекті бағалаудың үлгісін көрсетті. Ұзақ жылдар аймақтың дамуына үлес қосқан аудандағы еңбек ардагерлерін төсбелгімен марапаттады. Олардың әртүрлі саладағы адал қызмет үшін алғыс білдірді. Қандай керемет, бұрын құлағымыз естімеген, өшіп қалған дүниенің бәрін жандандырып жатыр. Газет журналдан үнемі қарап отырамыз. Жаңағы бес ауылға тас жол төсеу, ауыз сумен қамтамасыз ету, балабақшасын салу, цехтар ашу, сүт заводы дейді, шұжық жасайтын балық заводтар ашылғалы жатыр. Сондай-ақ басқосуда Көкпекті ауданының әлеуметтік экономикалық жағдайын жақсарту жоспары таныстырылды. Оның ішінде аудан орталығында алдағы уақытта жаңа балабақша салынса, бұрынғы мектептер дарынды балаларға арналған лицей мен дарын мектебі болып жаңғыртылмақ. Жиын соңы көкпектілік өнерпаздар ұсынған концерттік бағдарламамен қорытындыланды. Сұлтан Махмудова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Семейде Абай облысындағы дарынды түлектердің Дарын Фест бірінші форумына арналған концерт өтті. Іс-шараға Абай облыс әкімінің орынбасары Шалқар Байбеков қатысып, талапты жастарды құттықтады. Білім мен өнер фестивалінің барысынан тілшіміз тарқатсын. Форумның басты мақсаты Абай облысында жастар арасында зияткерлік ортаны қалыптастыру, талантты түлектерді анықтау және оларды қолдауды көздейді. Жастармен кездесуге Абай облыс әкімінің орынбасары Шалқар Байбеков қатысып, белсенді студенттердің бастамаларына сәттілік тіледі. Ең басты әрқайсыңыз тұлға болып, еліміздің дамуына өз қосуларыңыздан тілектеспіз. Жеңістер жігерлі болып, жүректеріңізде өздеріңізге деген сенімді сақтаңыздар. Жан-жақты дамыс процесс жолдарын елдің патриоты болуына мен тілектеспін. Сіздерге әрқашан сәттілік, денсаулық, қажымасын қайрат тілеймін. Жолдарыңыз тек қана ашық болсын. Білімді жас ел ертеңі. Ертеңгі күні мемлекетімізді дамытатын да, алға жетелейтін де жастар. Сондықтан жас толқынға жүктелетін сенім мен міндет зор. Бұл тек қана бір профориентациялық жұмыс емес. Дарынды балалардың негізгі мақсат Абай облысындағы зияткерлік элитаны қалыптастыру. Дарынды балаларды осы өңірге тарту. Ертең осы дарынды балаларымыз мына Семейдегі жаңадан құрылып жатқан Абай облысында қалып, осы жерде оқу негізінде. Сол оқығаннан кейін осы жерде қызмет қылу өзінің еліне. Форум барысында екі оқушыға оқу орнының білім беру гранттары тапсырылды. Бүгінгі форумнан өте жақсы әсер алдым десем болады. Себебі ел арасында танымал және де беделді адамдармен сұхбаттасып, көрісіп, сонымен қатар ұлттық бірыңғай тестілеу орталығының басшысы Руслан Емелбаевпен көрісіп, өзіміздің көкейімізде жүрген сұрақтардан жауабын алдық. Осы Шәкәрім университетінің Шәкәрім грантын маған сыйлады. Мен оған өте қуаныштымын. Бүгінгі болып жатқан осы Дарын Фест өте жақсы жоғары деңгейде өтіп жатыр. Осында келгеніме қуаныштымын. Бірнеше күнге созылған форум барысында табысты адамдардың дәрістері, ғылым және инновация көрмесі, студенттік ұйымдардың тұсаукесерлері, бұтының бейімдік пәндері бойынша шеберлік сабақтары, сондай-ақ дарындылар шеруі өткізілді. Арайлым Әлейханова, Малика Мұхтарова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.
Бүгін заңсыз қару жинау акциясы басталды. Ішкі істер министрінің бұйрығымен заңсыз сақталған атыс қаруын, оқ-дәріні және жарылғыш заттарды азаматтардан сатып алынады. Осыған байланысты Семей қаласы полиция басқармасы заңсыз сақтаудағы қару-жарақ, оқ-дәрілер, жарылғыш заттар мен жарылғыш құрылғыларды өз еріктерімен ішкі істер басқармасына тапсыруды сұрайды. Акция барысында қару өткізген азаматтар қылмыстық жауапкершіліктен босатылады. Аталған заңсыз заттарды ақшалай сияқыға тапсыруға ниет білдіргендер Семей қаласы Қаржабайұлы 251 көшесіндегі полиция басқармасына немесе 102-877-957-651-677-768-28-8702-502-1480-1409 телефондар арқылы хабарласуға болады. Хабарымыз жалғастырамыз. Семейде көлік дөңгелектері мен автокөлік дискілерінің сан түрі бар заманауи Ultra Auto шина орталығы ашылды. Компания автокөлік шиналар мен дискілерден басқа дөңгелектерді монтаждау, шиналар мен дискілерді жөндеу, автомобильдерді жылдам жөндеу қызметтерін ұсынады. Толығырақ келесі сюжетте. Семейде көлік дөңгелектері мен автокөлік дискілерінің кең ассортименті бар заманауи Ultra Auto шина орталығы ашылды. Орталық көлік дөңгелектерін ауыстыру және жөндеу қызметтерін ұсынады. Шина орталығында тәжірибелі шина сату жөндеу кеңесшілері мен жоғары білікті қызмет көрсету шеберлері қызмет атқарады. Наша главная цель обеспечить. Біздің басты мақсатымыз әлемдік брендтегі тауарлардың жоғары ассортиментін ұсына отырып, қаланы сапалы қызмет көрсетумен қамтамасыз ету. Бұл жеңіл шиналар, дискілер, жүк дөңгелектері. Сондай-ақ біз машина индустриясының соңғы технологияларының арқасында жолдарда жайлылық пен қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін бар күшімізді саламыз. Ultra Auto шина орталығының мақсаты дөңгелектерді сату ғана емес, сонымен қатар автокөлік иелеріне толық қызмет көрсету. Орталықта шиналардың барлық танымал брендтері ұсынылған. Тауар ассортименті барлық баға санаттарында жеңіл және жеңіл жүк көлігіне арналған өнімдерді қамтиды. Сондай-ақ орталықта серіктес банктерден бөліп төлеу немесе несие бойынша сатып алу бағдарламалары бар. Ерекшеліктерінің бірі мұнда әр адам өз көліктерінің дөңгелектерін маусымдық сақтауға қалдыра алады. Мы ценим доверие клиентов. Біз тұтынушылардың сенімін бағалаймыз, сондықтан біз тек сапалы тауарлар мен қызметтерді ұсынамыз. Біздің қаламызда заманауи дөңгелектер орталығының ашылғанына қуаныштымыз. Сіз әрқашан біздің сайтта шиналарға, дискілерге, бөлшектерге тапсырыс бере аласыз. Сонымен қатар дүкенге барып тауарлар мен қызметтерді сатып ала аласыз. Кама Қазақстан сауда үйі жауапкершілігі шектеулі серіктестік автокөлік шиналардың ірі дистрибьюторы. Қазіргі уақытта еліміздің 17 қаласында 32 шина орталығы бар. Кама Қазақстан компаниясы автокөлік шиналары мен дискілерін сатумен қатар сервистік қызметтерді дамытумен айналысады. Шина монтаж, шиналар мен дискілерді жөндеу, шиналарды маусымдық сақтау, автокөліктерді аз уақытта жөндеумен айналысады. Мы рады, что открылись в вашем городе. Біз сіздердің қалаларыңызда ашылғанымызға өте қуаныштымыз. Біздің сервис қазіргі уақытта танымал сервистердің бірі. Семей қаласының тұрғындары біздің сервистің жабдықтау сапасын, біз ұсынатын қызметтерді көрсету сапасын бағалағаны біз үшін өте үлкен жетістік. Бұл тек шиналарды монтаждау ғана емес, сонымен қатар конвергенцияның бұзылуын диагностикалау, электронды жүйелердің диагностикасы, автокөлікте бар барлық сұйықтықтарды ауыстыруға болады. Жаңа орталықтың ашылуына орай барлық келушілерге жеңілдіктер, дөңгелектерді тегін орнату және премиум бренд шиналарына кеңейтілген кепілдік берілді. Ultra Auto шина орталығы өз тұтынушыларын Семей қаласы Гагарин көшесі 305Б мекен жайында күтеді. Аслан Етіспаев, Ерасыл Дүйсенбеков, Әділжан Бейсенгазинов, Семей телеарнасы. Шәкәрім атындағы университет қабырғасында жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін Шәкәрім аруы биылда жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Төрт кезеңнен тұрған сынға университеттің 6 студенті қатысты. Толығырақ алдағы сюжетте. Жыл сайын Шәкәрім университетінде Шәкәрім аруы сұлулық байқауы өтеді. Мақсаты дарынды жастарды қолдау, шығармашылықты насихаттау және ұлттық мәдениет пен әдет-ғұрыпты сақтау. Дәстүрден аспай биылда Шәкәрім университетінің басты аруы анықталды. Ол Семей аруы 2023 сұлулық байқауының қалалық кезеңінде университет намысын қорғайды.
Бүгінгі 6 үміткердің барлығы да Шәкәрім Аруы атағына лайықты деп ойлаймын. Енді соңында кім жеңсе де барлығына сәттілік. Шараның соңында Шәкәрім Аруы деген атаққа лайықты қыз табылатын болады. Және бірнеше айдан кейін ол қыз Семей Аруы 2023 деген шараға жолдама алады. Қатысушы арулар 4 кезең бойынша сынға түсті. Бұрындылар жиналғандарға өздерін таныстырды. Мұнда жеке қызығушылығы таланты мен шығармашылық қабілеттерін айтты. Сондай-ақ аруларға Қазақтың салт-дәстүрі, тарихы мен әдебиетіне қатысты сұрақтар қойылды. Бұл кезеңде мүдірмей жауап берген арулар көпшілікті өнерлерімен тәнті етіп қана қоймай, кешкі көйлектермен сән көрсетілімін ұсынды. Жалпы айтатын болсақ, бұл жерде қазақ қызына тән қасиеттердің барлығын осы бүгінгі байқау арқылы көрсету, және де білімділігінде жаңағы сынайтын боламыз, және де өздерінің сұлулығын дефиле өнері, дефиле арқылы да көрсететін болады. Енді дайындықтары жаман емес. Сахна төрінде мың бұралған арулар өнерлерімен көпшілікті тәнті етті. Көрермендер арасынан қатысушылардың жанкүйерлері де табылды. Олардың арасында арулардың достары мен жақындары да бар. Ұйымдастырушылардың айтуынша, байқау жас сұлулар үшін шығармашылық жолдың батыл бастамасы болды. Сұрасаңдар көрермен, өткенімді айтайын, шың қаладан жеткенімді, Шәкәрім шаңырағына келу үшін үздікке аяқтағам мектебімді. Жарыс қорытындысы бойынша бірінші орынды инженерлік технологиялық факультеттің студенті Ажар Ғабдығалымова еленді. Ал гуманитарлық экономикалық факультетінің студенті Айжан Смайылханова екінші орын, филология факультетінің студенті Назерке Пернебек үшінші орынмен марапатталды. Ал әлеуметтік желі арқылы ең көп лүпіл жинаған Шәкәрім жоғары колледжінің студенті Ділназ Қажымұрат көрермен көзайымы аталымы бойынша жеңімпаз атанды. Аслан Етспаев, Ерасыл Дүйсенбеков, Әділжан Бейсенғазиев, Семей телеарнасы. Мұхтар Омархан Улауезов атындағы педагогикалық колледжінде Наурыз сән салтанатымен тойланды. Мерекелік дастархан ұлттық дәмге толды. Алаштың білім ордасының өнерпаз жастары қонақтар назарына театрландырылған қойылым ұсынды. Колледж басшылығы төл мереке ала келген қуанышты жаңалықпен бөлісті. Әріптесім толығырақ тарқатсын. Ұлыстың ұлы күнін халқымыз 30 күн тойлайтыны белгілі. Жылдағы дәстүрге сай биыл да күн шуағы молайған кезде Мұхтар Әуезов атындағы педагогикалық колледж ұжымы әз Наурызды атап өтті. Педагогикалық мамандықтарды даярлаудағы үздік жоғарғы оқу орнында ұлттық тәрбие мен дәстүрге ерекше көңіл бөлінеді. Оны мерекенің жоғары деңгейде ұйымдастырылғанынан ақ байқауға болады. Биылғы Наурыз ерекше. Ол оқу орнында орын алатын игі шаралардың бастамасы болмақ. Біздің өзіміздің жылу қазандығымыз күрелеп, оның орнына 300 орындық концерттік зал салынғалы отыр. Осының барлығына бастамашы болып отырған, жеті қадағалап отырған біздің облыс басшысы Нұрлан Телманұлын әрине алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Бұл біз ұзақ жылдар бойы сарыла күткен біздің керемет жаңалығымыз. Біз осыны балаларымызбенен, біздің педагогикалық ұжымменен бөлісіп қуаныштап мінекей осындай көңілгейді, біз көтерімкі көңілгейді, алғысты көңілгейді, біз осы Наурызымызды қарсы алып жатырмыз. Аталған шара ұмыт болып бара жатқан дәстүрлерімізбен салтымызды қайта жаңғыртуға бағытталды. Мереке күні қаламыздың зиялы қауым өкілдері мен қоғам белсенділері қонақ болып құттықтау сөз сөйледі. Баршаларыңызды жаңару мен жасампаздықтың қайырым, мейірімнің мерекесі болған, ұлылықтың ізі қалған ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі мен шын жүректен құттықтаймын. Әрқайсыларыңызға мықты денсаулық, мол бақыт, мағыналы ғұмыр тілеймін. Наурыз мейрамына орай алаңда киіз үй тігіліп, мерекелік нақышта безендірілді. Дәстүрлі Наурыз көже мен бауырсақ пісіріліп, мерекелік концерт пен театрландырылған көріністер қойылды. Жиналған жастар мерекеден алған ерекше әсерлермен бөлісті. Бұл мейрамның маңызы осы біздің колледжіміздің студенттер арасында, жастар арасында Қазақтың ұлттық мейрамы Наурызды насихаттау, ұлттық нақыштағы киімдерімізді насихаттау. Ескі салт-дәстүрді еске алу болып табылады. Қазақта айтады ғой, 30 күн ойын, 40 күн тойын деп. Біз сол секілді Наурызды сонау Наурыз айының ортасынан бастап, осы сәуірге дейін тойлаймыз. Бұл жерде біздің Қазақтың салт-дәстүрлерін, ойындарын, әдет-ғұрпын дәріптейтін бір керемет іс-шара бұл. Мұхтар Әуезов атындағы колледжде аталып өтілген Наурыз мейрамы білім ордасының ажарын айшықтай түсті. Басты мақсат береке бірлікке үндейтін Наурыз мерекесін атап өту арқылы халқымыздың салт-дәстүрін насихаттап, құрметтеуге тәрбиелеу.
Рустем Кайратұлы, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Арнамызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Жаңалықтардың толық нұсқасын semeitv.kz сайтынан көре аласыздар. Сіздермен бірге болған Аслан Етсіпаев, аман сау болыңыздар.